965 38 38. Міне, осы крутой нөмірін ұстаған екен, ұтайды да сендер. Қазір келеді, қамшы түскен палуандар болса келіп алып кетіңіздер. Салған палуан көкпарыңмен бірге кел. Берсең қамшысы бар деген ғой. Қазіргі кереметтей салымға. Келіңіз, Нұреке. Сөзге шақырған болатынбыз. Бауыржан бауырымыздың ағасы Атбегі Нұржан ағамыз. Ассалаумағалейкум, көпшілік, көкпар сүйер қауым. Бауыржанның мына көкпарлар құтты болсын. Мынау көкем жасына жас қосыла берсін. Рахмет, осы балалар әкесін сыйлап, мына туған күніне көкпар беріп жатқан екен. Әрбір мынау қазақ елімізде осындай тойлар жұғысты бола берсін. Дені сау болсын. Мына аттарымыз сүрінбей, көкпар шабандоздар жығылмай, аман есен үйіне орала берсін. Әумин, Аллаху акбар. Ербол, бер алдыр, бер алдыр, Ербол. Бер алдыр. Бер, бер. Бер, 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 жігіттер қойсаңдаршы, ашсаңдаршы, ол жерде болмайды ол. Ербол, алдыр бері. Жоқ, жоқ, атамаймыз, жігіттер, қойсаңдаршы. Қойсай болмайды ол. Болмайды деп жатыр, қойсай. Қазір асықпашы. Шабылмайды көкпар, тоқтатшы бол. Жеті ма? 2, 10 мың теңге. Бәрекелді, қазіргі кереметтей салымға Құлшығаш Оразбай ма? Құлшығаш Айдулла Атбегі Оразбай ақсақалдың атыменен. Баласы Нұржігіт па? Бәрекелді, әкесінің атыменен баласы жас сері жас палуан Нұржігіт палуан тастады, қадірлі ағайын. Шап әрекетіңді жаса, 10 мың теңге салым. Әрекетіңді жаса, 10 мың теңге. Әрекетіңді жаса, 10 мың теңге салым. Әрекетіңді жаса, 10 мың теңге. Көкпар Бақытжан палуанның тақымында. Келісіп алғансыңдар ма? Сен тартыстырып шапсаңдар, жігіттер. Ат салып тағы бұл көкпар деген солтүстіктің көкпар емес па? Кел, кел, Бәке. Сен де байырғы палуансың, қазіргі таңда ат бегісің, кел. Микрофонды беріңдер. Бағыл. Бауыржан бауырымыздың ағасы Барат палуан, по кличке Борка палуанда. Ассалаумағалейкум, көпшілік. Мына Баука інім, молодец, мына сенен осы көпшілік не алатындай дәрежеде көкеме той беріп жатсың. Не дейміз, қуаныштымыз бәріміз де. Мына осы Бауканың істегенін көп жігіттерге құлағына алтын сырға болып тұр деп ойлаймын өзім. Не деймін, той аман есен тарқай берсін, аттар сүрінбей, палуандар қалмай, Құда қаласа осы тойды аман есен тарқата беріңдер. Әумин, Аллаху акбар. Тойдан тобықтай Бауыржан ініміз жан-жанын таспен емес, доспен қалаған болатын, қадірлі ағайын. Ортаны ашып тұрыңдар, жігіттер, ол жерде атамаймын, бері. Бері алдым. Бері, бері, ортаны аш, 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 бері алдым. Бері, бері, інім. Ол жерден атамаймыз, ол жерден. Сендер көкпарды алдыр бері. Болмайды, еңкейме. Еңкейме. Басталды бәйгі көкпар. Орта қалдыр көкпарды. Шабандоз деген атың бар. Сейілбек орта қалдыр көкпар. Саппарың палуан. Бері алдыр, бері алдыр, бері. Орка. Бері алдыршы көкпарды. Ол жерден атамаймыз ол жерден. Бәрекелді. Қазіргі кереметтей салымға Айтулы атбегі кереметтей тұлпарлардың егесі Алди атаның ұрпағы Қалдыбай көкеміздің Еке Қалдыбай көкеміздің Байқасқа ма? Байқасқа, Баққасқа ма? Баққасқа есімді атыменен байлар жандар Бақытжан палуан тастады ағайын. Әрекетіңді жаса, 10 мың теңге салым. Қазіргі кереметтей салымға, 10 мың теңге салымға байлар жандар Бақытжан палуан тастаса, астындағы ат, Алди атаның ұрпағы, Айтулы атбегі тамаша тұлпарлардың егесі, Қалдыбай ағамыздың баптауындағы Баққасқа есімді атыменен байлар жандар Бақытжан палуан тастады ағайын. Шап, әрекетіңді жаса, 10 мың теңге салым. Міне дода, міне қазіргі заманның қас батыры деп білеміз палуандар. Сол мақтау манақтауға лайықты болыңыздар. Міне осыншама ел жұрт сіздерді палуан палуан шабандоз деп қолпаштап, қолдап, қуаттап жатыр. Соған лайықты іс көрсетсеңіздер, Алла сіздерге құдай қаласа жүректеріңізге иман берсін. Шап, шап, шап. Көкпар жерде көтерілді көкпар. Көкпар келмеде қалды. Мықты бол. Көкпар татып түсіргенге салым бар тойханада. Жатсақ палуанға тиді. Мұстафа палуанның баласы, Аранша атаның ұрпағы Жатсақ палуан басып кетті төменгі мәреге. Бәрекелді астындағы Айтулы атбегі тамаша тұлпарлардың егесі Құлшығаш Қасым көкеміздің атыменен осы жерден ардагер палуан Аранша атаның ұрпағы Мұстафа палуанның баласы Жассақ палуан басып кеткен болатын қадірлі ағайын. Құрбан көкеміздің досы Жақып көкемізге береміз сөздің кезегін. Бір дос бар, мұрнынан қан кеткен. Мына шаңырағында әрдайым мынау осындай дода сияқты қонақтар үзілмесін. Туысқандарының әрдайым дастархан басында болсын. Солармен бірге құда жақсы өмір сүріп, жүзге келе бер, жүзде осындай бұдан да екінші көкпар бере берсін. Аумин. Палуандарға айтарым мынау салымдарың құтты болсын. Өмірлерің ұзақ болсын. Құда қаласа көкпарды жақсы тарқатып, тойларда кездесе берейік. Құтты болсын бәрі. Наурыз мерекелері құтты болсын ағайын. Аумин. Аллаху акбар, тілектер қабыл, мұраттар асыл болсын. Бір қарап қойсаңызшы. Тойдан тобықтай жиендерге апарып бересіз. Ортаны ашсыңдар жігіттер. Ортаны ашсыңдар. Ол жерден тастамаймыз бәрі, атамаймыз. Бер ордан, Ержан бер алдыр. Бер алдыр. Бер алдыр. Таста енді, таста, таста. Жинал, жинал, 5 мың теңгені барып аласыздар. 5 мың теңгені келіп аласыздар. Ал алыңда әрекеттеріңізді жасаңыздар. Міне палуандардың тері қатпасын деген ұсыныстар түсіп жатыр. Тарт түсіргенге тойханадан салым бар. Көкпар Ақжігіт палуанның тақымында кетті. Жаяулар абай болыңыздар, жаяулар абай болыңыздар. Бәрекелді, қазіргі кереметтей салымға Айтулы атбегі, тамаша тұлпарлардың егесі Құлшығаш Қасым көкеміздің атыменен. Ақтанау есімді атыменен ардагер палуан Мұстафа палуанның баласы Жассақ палуан тастады, қадірлі ағайын. Ендігі сөз менің шәкіртім Айтқұлының басқарады. Кел, Айтқұл. Ардақты ағайындар, бүгінгі міне Құрбан ағамыздың 4 бірдей ұлы, міне бір ұл бар, әкеден өте туатын, бір ұл бар, кейіннен кете туатын деп міне қазақ атамыз айтқандай, әкеден өте туып, міне әкесінің жақсы атын төрге оздырып, елден бата алып, елден бата алып, Алла қаласа, әкеміздің ғұмыр жасы ұзақ болсын, міне елдің бата тілегі қабыл болып, сол бата тілекпенен өсіп өнсек деп беріп жатқан дүбірлі көкпары, Алла қаласа, ниеттері қабыл болсын, мұраттары асыл болсын, әр қазақтың шаңырағына осындай дүбірлі көкпар беру нәсіп ете берсін. Айтқаның қанша өтірік болса дағы, айды сен етекпенен жаба алмайсың, мінгенің қанша болса дағы, күтімсіз сүр алысқа шаба алмайсың десе, қайнап шауыңыздар. Қазіргі жоғарғы мәреге көкпар. Бәрекелді, о, жаңа белгілі фермер, байлар жандар, Мамыр ақсақалдың қазығына жаңа біткен Максимус, Максимус міне 4 жасар дөнен, үстіндегі палуан, үш атаның палуаны, Бека палуан. Жинал, жинал, еңкей! Жоғарғы мәреге, қазіргі кереметтей салымға, байлар жандар, белгілі фермер, Мамыр ақсақалдың Максимус есімді атыменен, Саялы Сарыағаш қаласының тумасы, үш атаның палуаны, Бека палуан тастады, қадірлі ағайын. Шап, әрекетіңді жаса, 5000 теңгені барып аласыздар, 5000 теңгені келіп аласыздар. Кел, міне 4 жасар дөнен, 3 миллион теңгеге алынған, бояу әлі кетпеген жаңа ат, Мамыр ақсақалдың қазығынан жаңа біткен Максимус, үстіндегі палуан, үш ата Бека палуан. Ал, қане 5000-ді барып аласыздар, 5000-ді келіп аласыздар палуан. Төменгі мәреге ақ жігіт палуан, астындағы ат. Асты Талғат мырзаның сәйгүлігіменен төменгі мәреге 5000 теңге салымға ақ жігіт палуан қол жеткізді. Жоғарғы мәреге байлар жандар Мамыр мырзаның Максимус атты жаңа сәйгүлігіменен үш ата Бека палуан тастады. Міне бүгінгі дүбірлі көкпар беріп жатқан Бауыржан аға бауырымыздың ағалары Сейдазым, Омар мырзалар болса келіңіздер, тойдың төріне келіп, жақсы тілек, жан азығы деген жақсы тілектеріңізді жеткізіңіздер. Той құтты болсын, қане келіңіздер. Сейдазым, Омар ағалары той төріне келіп, жақсы керемет тілектеріңізді айтыңыздар. 5000 теңгені барып алсаңыздар, 5000 теңгені келіп аласыздар палуандары. Қайрат палуан, Келіңіздер, той құтты болсын. Микрофонды берші. Салам алейкум, көпшілік. Құрбан мына туғаныңыз құтты болсын. Мына той бәріне жұғысты болсын. Аманшылық болсын, денсаулық болсын, наурыз құтты болсын. Аумин. Аумин. Құр қолға бата жүрмейді деген. Көке, келіңіз. Бердіңіз ба? Айтқандарыңыз келе берсін. Төменгі мәреге, о, Айтулы атбегі, Әкір ақсақалдың атыменен Қайрат палуан басып кеткен болатын. Қазір міне тағы да шегелеп, анықтап айтып жататын боламыз. Алла деп әрекеттеріңіз жасаңыздар палуандар. Арғымақ тұлпар кімде жоқ, мінілмесе мәстек атпен тең, ағайын туыс кімде жоқ, араласпасаң жатпен тең, жөнді білген жас жігіт жас болса да баспен тең деп міне ардақты ағайындар, жөнді біліп елдің батасын алып, Алла қаласа ардақты әкені ұлықтап, Бауыржан ағамыз бастаған ұлдары дүбірлі көкпар беріп жатыр. Алла қаласа ниеттері қабыл, мұраттар асыл бола берсін. Той төріне келіп жатқан Тимур ағасы менен бүгінгі той иелерінің Пәзіл ағасыларына арнайы той төріне шақырып, Кәрім ағамызды арнайы той төріне шақырып, бір-бір ауыз жылы тілектеріңізді алсақ деп жатырмыз. Келіңіздер, ағаларымыз. Бұл көкпардың маңызы осы бата тілекте, ардақты ағайындар. Келіңіздер. Аттары аталған пәзіл ағаларымыз. Міне, қазіргі керемет салымды Құлшығаш Ікір ақсақалдың атыменен Қайрат палуан тастады төменгі мәреге. Құлшығаш Айтулы атбегі Ікір ақсақалдың атыменен Қайрат палуан тастады. Әрекеттерін жасаңыздар. Келіңіздер, ағаларымыз, той құтты болсын. Әумин. Құрбан тамыр тойларың құтты болсын. Наурыз мейрамдері құтты болсын. Рахмет. Әумин. Әумин, айтқандарыңыз келсін. Қазіргі керемет салым төменгі мәреге Құлшығаш Ікір ақсақалдың атыменен Қайрат шабандоз тастады. Салымдар құтты болсын. Бүгінгі көкпар беріп жатқан азаматтардың көкпары құтты болсын. Келіңіз, аға. Ассалаумағалейкум, көпшілік қауым, көкпар сүйер қауым, тілектеріңіз талмасын, палуандар. Құтты болсын көкпар. Әумин. Құрбан көке, туған күніңіз құтты болсын. 100 жасаң. Немерелеріңіздің рахатын көріп жүре беріңіз. Бауыржан інім, көкпарың құтты болсын. Не ниет қылған болсаңдар, ниеттеріңе жетіңдер. Әумин. Көке, көке, сіз де бір ауыз айтыңыз. Бауыржан інім, мынау көкпарларың құтты болсын. Құрбан көке, туған күнің құтты болсын. Тойлар құтты болсын. Айтқандарыңыз келе берсін. Той тойға жалғасын таба берсін. Елдің үлкендері болса келіңіздер, тілек бір туыстар болса. Арғы атасы Арабтан, бергі атасы Фараптан, тістемейді темекі, ұрттамайтын арақтан, қожалардың ұрпағы далама дін таратқан, тұқымыңды көбейтсін Жаппар ием жаратқан деп бүгінгі міне қожа атадан тарап өсіп өніп жатқан Құрбан ағамыздың ұлдары Бауыржан ұлы бастаған міне төрт бірдей ұлының әкені ардақтап беріп жатқан дүбірлі көкпар, ардақты ағайындар. Ойнап күліп шауып алыңыздар. Жоғарғы мәреге көкпар көтеріліп келе жатыр. Кім болсаң да мықты бол, палуан. Қазіргі міне төменгі мәрені Құлшығаш Ікір ақсақалдың атыменен Қайрат шабандоз тастаған. Жоғары мәре, таста. Ал еңкей сол жерден, палуан. Көкпар жерде. Алшын Батырбас ақсақалдың атыменен ұлы Фархат палуан тастады жоғарғы мәреге 5000 теңгеге. 5000 теңгені барып аласыздар. 5000 теңгені келіп аласыздар. Ойлап күліп шауып алыңыздар, палуандар. Міне, бүгінгі жақсы ниет, таза көңілменен беріп жатқан көкпарды адалдан ойнап күліп шауып алыңыздар. Қазақтың кетпесін деп көшігері, елім деп еміренер есіл елі. Қазақта қос бірдей жаңа жыл бар. Кәне, келіңіздер, палуандар, жақсылап ойнап күліп шауып алыңыздар. Көкпар көтерілді, кім болсаң да мықты бол, палуан. Әрекетіңді жаса. Бека келдің. Бека келдің, палуан, Бека келтір енді. Келтір, Бека палуан. Алла үмәтіңді берсін. Айда енді, палуан. Міне көкпар. Көкпар Қожа атаның ұрпағы Әбу Бәкір палуанның тақымында бұйыртса. Алла үмәтіңді берсін, туралап айда, палуан. Зәуір жақында Бек аға, Зәуір палуан. Екеуі де жарайды ғой, үлкені түсі көріп қой. Үлкені салыңызшы. Міне, ардақты ағайындар, жақсы ниетпенен өздеріңізге деген дарқан көңіліменен беріп жатқан керемет көкпар. Алла қаласа, ойнап күліп шауып алыңыздар. Міне, тіршіліктің жаңарып, міне, исі мұсылманның мейрамы болған жыл бастауы жаңа жыл. Жаңа жылдың қарсаңында міне Құрбан көкеміздің дүбірлі мерейтойына арнап беріліп жатқан көкпар. Алла деп әрекеттерін жасаңыздар, палуандар. Ойнап күліп шауып алыңыздар. Көкпар, көкпар көтерілді. Туралап айда, палуан. 5000 теңгені барып аласыздар. 5000 теңгені келіп аласыздар балуандар. Ойнап күліп шауып алыңыздар. Бабахан. Ойнап күліп шауып алыңыздар, ардақты ағайындар. Төменгі мәреге көкпар салынды. 5000 теңгені барып алып жатсаңыздар, 5000 теңгені келіп аласыздар. Алла деп әрекеттерін жасаңыздар балуандар. Міне ардақты ағайындар, міне жаңару жыл басы, ұлыстың ұлы күні. Міне алты алаштың құлағын елеңдетіп, Көктерек кентінің міне ат шабарында дүбірлі көкпар беріп жатқан азаматтардың ниеті қабыл, мұраты асыл болсын. Жоғарғы мәреге көкпар көтеріліп келе жатыр. Төменгі мәреге Нариман палуан әкесінің атыменен тастады деген хабарлар келе жатыр. Мықты бол палуан енді. Кеп қалдың, сырттасың, сырттасың. Қолды ажыратып, кіргізіп таста. Кіргізіп таста, кіргізіп таста. Әп бәрекет таста. Еңкейме, жинал. Әтән мырзаның атыменен ұлы Нариман палуан тастады. Еңкей, еңкей. Ойнап күліп шауып алыңыздар жігіттер. Жоғарғы мәреге Қожа Әубәкір палуан. Байларжандар Баязат. Байларжандар Баязат мырзаның атыменен. Ақ қоян атты сәйгүлігіменен. Байларжандар Баязит мырзаның ақ қоян атты сәйгүлігіменен. Қожабек көкеміздің ұлы Әубәкір палуан тастады. О, көкпарды Дархан ғалым палуан көтеріп жатыр. Алла әумәтін берсін, палуанның әкем бол енді. Тураламайда. Астындағы ат Тоқболат Балтабек ақсақалдың айтулы Алтынкөк атты тұлпарыменен, міне Саялы Сарыағаш ауданы аға буынменен іні буынды жалғап жүрген, орта буындағы палуандардың көшін бастап жүрген Дәулет ақсақалдың ұлы Дархан ғалым шабандоз басып кеткен болатын. Астындағы ат Тоқболат Балтабек ақсақалдың алтын көк атты сәйгүлігі ардақты ағайындар. Алла қаласа аттарыңыз салымды болсын. Алатау бірде қарлы, бірде қарсыз, ер жігіт бірде малды, бірде малсыз деген ардақты ағайындар. Қай спорттың түрінде болсын, адамгершілік қасиетті жоғалмас, жоғалтпастан ойнап, күліп, адалынан шауып алыңыздар. Алла әуметтеріңізді берсін, не арман ниеттеріңіз болса орындалып, ойнап күліп шауып нәсіп етсін қанекей. Бәрекелді, төменгі мәреге айтулы атбегі, кереметтей тұлпарлардың егесі, Батагөй қазыналы қария, Балтабек ақсақалдың алтын көк есімді атыменен Дархан Дәулет ақсақалдың ұлы Ғалымжан палуан тастады. Қадірлі ағайын, таста, жинал, жинал, екі жоғарғы мәреге қазіргіні тойды ашып беріп, ақ тілек жүрек жарысын айтқан Батагөй қазыналы қария Дәулет ақсақалдың қазығына өткен тұлпарменен Байларжандар Әбдәл ақсақалдың немересі Зәуірбек палуанның ағасы Қазыбек палуан тастады. Жоғарғы мәреге, төменгі мәреге Тоқболат айтулы атбегі, тамаша тұлпарлардың егесі Балтабек ақсақалдың алтын көк есімді атыменен Дархан атаның ұрпағы Дәулет ақсақалдың ұлы Ғалымжан палуан тастады. Қадірлі ағайын, шап, әрекетіңді жаса. 5000 теңгені төменгі мәреге барып аласыздар, 5000 теңгені жоғарғы мәреге келіп аласыздар. Алла әуметтеріңізді берсін, ойнап күліп шауып алыңыздар. Міне тектіден текті туады, тектілік тұқым туады. Тектілердің тұяғы қандайды құз бен қияны деп міне ақындар жырлағандай ардақты ағайындар. Тектіліктің тереңінен ардақты ағайындар міне дүбірлі көкпарменен жалғастырып бүгінгі мейрамды. Сағанттан келген дальнобойщик Байлар жандар Ержан мырзадан 5000 теңге салымдар келіп түсіп жатыр. Тойдыңғы тойда қайтсын, той көріңіздер. Міне бүгінгі көкпарға келіп жақсы ниетіменен салымын тігіп жатқан ардақты ағайын, қадірменді көпшілік, осындай дүбірлі көкпар той көріңіздер. Міне тойдың үлкен кішісі жоқ деген бүгін міне қалай мақтап, мақтанып айтсақ та жарасатұғын әкені ардақтаған дүбірлі көкпар тойға куә болып жатсыздар. Осындай қазақтың ата-ананы қадірлеген көкпар тойлары көре берсін. 5000 теңгені барып алып жатсаңыздар, 5000 теңгені келіп аласыздар палуандар. Көкпар жоғарғы мәреге көтеріліп келе жатыр. Көлденең ат қойып жүрмеңіздер ардақты ағайындар. Көкпар келіп түскеннен кейін жинап тұрып атаймыз. Атамай жатыр, әрекет жасап жүрмеңіздер. Жақында, жақында палуан сырттасын. Еңкейтпе, еңкейме, еңкейме, еңкейме. Ортаға таста, ортаға, ортаға таста палуан. Таста сол жерге. Әп, бәрекелді. Жоғарғы мәреге. Еңкей, 5000-ді барып аласыздар, 5000-ді келіп аласыздар. Қолшығаш, Асқар палуан, астындағы ат. Қолшығаш Төлебай мырзаның атыменен жоғарғы мәреге. Қолшығаш Асқар палуан тастады. Салымдар құтты болсын. Әрекет жасаңыздар палуандар. Төменгі мәре. Елібай Ғалым мырзаның миллион қарат сәйгүлікменен Арғын Елмұрат палуан тастады. Төменгі мәреге. Ойнап күліп шауып көкпар көтерілді. Қораламайда палуан тартып қызықтырған палуандарға салым бар жігіттер. Ерғали Тико болса кеш шартақана көкпарды ремонттайды. Ерғали Тико. Осы жалау келген соң сүйме көкпар шабылмайды. 10 минуттық перекур, палуандар шайын ішіп, демін алсын, содан кейін көкпарды бастайтын боламыз. Ерғали келші, Ерғали Тико, көкпар келгеннен кейін ремонттандырады. Сендер тікпесеңдер осы солай қызметтерің болады, ремонттандырады. Осы жалау келген соң көкпар шабылмай жігіттер, 10 минут перекур. Көкпар аламын. Құдай қаласа осы наурыз айының соңғы күндері көкпар беріп елдің батасын алам деген талапкерлер бар ма? Мико қайда, Мико? Бауыржан. Келесі жылға ғой ол. Көкпарды палуан Шардай қайда? 5000 теңге төменгі мәреге барып аласыздар, 5000 теңге жоғарғы мәреге келіп аласыздар деген. Бәрекелді, көкпар жоғарғы мәреге жатыр. Жоғарғы мәре. Бер алдыр, бер алдыр. Бер алдыр, болды. Тико алыр. Арғы. Бір шетке барып ремонтта. Сақсен ба? Бәрекелді, төменгі мәреге. Қаңлы бақтың аты, қаңлы бақ. Төменгі мәреге Айтулы атбегі. Тамаша тұлпарлардың егесі. Қаңлы атаның ұрпағы. Бақыт мырзаның Баққасқа есімді атыменен Алталашқа белгілі ардагер палуан Аранша атаның ұрпағы Мұстафа палуанның баласы Сақ палуан тастады ағайын. Жоғарғы мәреге. Бәрекелді. Айтулы атбегі тамаша тұлпарлардың егесі Алшын атаның ұрпағы Батырбас ақсақалдың атыменен баласы Фархат палуан тастады ағайын. Жігіттер сәл бір 10 минут демдеріңізді алып, аттарыңызды дем алдырып, өздеріңіз шай ішіп тұрыңыздар. Мына көкпар сәл ремонттай жіберейік. Бәрекелді, айтылып, Айтылып жасалған ұрлық ұрлыққа жатпайды, жігіттер. Мен қазір бір тірлік істеймін. Мені кінәлап жатпаңыздар. Осы осыншама жердегі аттағы осыншама патша көңілді көрермендерді осы жерге келуіне бірінші Алла болса, екінші мына Қожатаның ұрпағы Бауыржан бауырларымыздың арқасы болса, үшінші осы жерде Бауыржан бауырымыздың ағасы бар, Асылбек деген бауырымыз. Сол кісінің арқасында болып жатқан ұлан асыр дүбірлі той көкпар. Қазір бір тірлік істеймін, енді мені кінәлап жатып, одан кейін біреуіміз байлап келмеңіздер. Ол қазақ атқа мінсе де емес қозып, осыншама жерді оңтүстік пен солтүстікті, батыс пен шығысты бізге ешкім сыйға берген емес. Осындай ат үстінде жүріп, ақ білектің күшіменен, ақ найзаның ұшыменен бізге аманат етіп қалдырған болатын қадірлі ағайын. Соны жақсылап қадірлейтін болайық. Басыңа бөрік киген Асылбек. Бұл қазір интернеттің дамыған заманы. Ертең Құдай қаласа немере шөберелерін көреді енді. Осы биыл қаншама жерде көкпар болады деп барып тоқтап жатса, осы курорттың көкпары болады деген кезде ешқашан тоқтамаған жігіттер. Әуелі Алланың арқасы, одан кейін осы жердегі елдегі балдардың, жігіттердің ынтымағының арқасы. Бір тоғыз атайтын боламыз қазір, күйе бастаған. Құлақтан кіріп бойдалар, әсем әнмен тәтті күй, көңілге түрлі ой салар, әнді сүйсең, менше сүй деп ұлы Абай ақын айтқандай, даусын шығар мынау, жерде көрермендер ат үстіндегілер жақсылап бір рух жинап. Ералхан бауырымыздан 30 мың теңге салып берген тойда қайтсын. Егер көке менің алдыма шығыңызшы. Кәрі Бағдат. Сатып түсірген сенсің ба? Бер тойханадан салып. Сөз, сөз, жігіттер. Тартып түсіріп, осы көкпардың шоғын үрлесеңіздер. Уәде, уәде, беріледі салып. Алғы атаның ұрпағы Бағдат палуан тартып түсірген болатын. Міне тойханадан Бауыржан бауырымыздың есебінен 5 мың теңге салып, міне тартып түсірсеңдер, сөз жоқ келе беріңдер мен алма. Көршілес республика Қырғызстаннан келген палуан келші. Біреуі салды, біреуі самады. Кел, қол жүзін береміз, кел інім. Кел інім, біреуі салды, салмаған палуан кел. Міне, таза болсаң судай бол, су арамды кетірер. Мықты болсаң жердей бол, жер жаһанды көтерер деп. Міне, қазақ, өзбек, қырғыз демей, көршілес республикадан келген қырғыз бауырларымызға кел. Тойханадан бір салым, бұл да бір тарих болады, кел інім. Ортаға апарып тастаңыздар, міне жаңа айтқанбыз, осы көкпардың шын болуына ортада айланыңыздар. Боря, қазір өшіп тұр. Жинал, жинал. Әрекетіңді жаса, 10 мың теңгені барып аласыздар, 5 мың теңгені келіп аласыздар. Кел інім, мәттілегіңді айт. Ауырымнан емес, Құда құтты болсын. Жаман үміттен қойып, бәріміз осы той көріп, міндеттен аула қылып, осы елімізді үлкен тойлар құтты болсын. Әумин. Әумин, Аллаһу акбар. Жолаушының ниеті қабыл болады деген міне. Шетел, болды, болды, сол жерден бері қарай, бері қарай әкеле бер. Бөлек қол. Көкпар үзіліп кетті, содан кейін түскен адам. Гол ақын деп айтамыз. Кім көкпарға із салатын палуан деп айтамыз. Бері қарай шабыңыздар, 5000 теңге. Бәрекелді, қапыда қамаңыздар. 5 бар салым қалды, жігіттер, 5 бар. Қапыда қамаңыздар. Бабаға қайдасың? 5 жалау салым қалды, жігіттер, қапыда қамаңдар. Алима, бері әкел, бері әкел. Таста сөзді, таста, таста, таста. Жинал, жинал, 2. 5000 теңгені барып аласыздар, 5000 теңгені келіп аласыздар. Бәрекелді, жоғарғы мәреге. Айдулы атбегі тамаша тұлпарлардың егесі. Алғи Пердехан ақсақалдың аты міне. Атың кім сенің, ей? Бәрекелді, Алғи атаның ұрпағы жас бері жас палуан. Мұхтархан палуан тастады жоғарғы мәреге. Төменгі мәреге, төменгі мәреге Рамадан. Барат мырзаның баптауындағы Барон есімді аты міне. Дәулет ақсақалдың кенже ұлы, қара шаңырақтың түтінін су шығарып жатқан Асылбек палуан тастады, қадірлі ағайын. Кел, Асылбек. Міне, қазақ болмасаң ұқсатпақ деген. Құдай қаласа сенен шықпаса балаңнан шығар. Кел, Асылбек. Бәрекет, кел салыңдар, Асылбек, кел. Төменгі мәреге Дархан Дәулет ақсақалдың кенже ұлы Асылбек палуан тастады. Астындағы ат Рамадан. Көркі бауырымыздың қазығындағы Барон есімді аты менен Ғалым палуанның інісі Асылбек палуан тастады, қадірлі ағайын. Шап әрекетіңді жаса. 5 бар салым қалды, жігіттер, қапыда қамаңыздар. 5 жалау салым қалды. 5000 теңгені барып аласыздар. 5000 теңгені келіп аласыздар. Осыдан кейін көкпар белгілейтін болады. Нико. Бакын қайда, Бакын? Осыдан кейін көкпар белгілейтін Зілбек. Әрекетіңді жаса. 5000 теңгені барып аласыздар. 5000 теңгені келіп аласыздар. Міне, тектілік тереңде жатақ деп жатса, Қожатаның ұрпақтары, жалпы Құрбан көкеміздің алтын асықтай 4 ұлы, Бауыржан бауырымыз бас болып, әкесінің 54 жас мерейтойын атап, әуелі Алладан, екінші өздеріңізден бата сұрап беріп жатқан көкпар тойы, қадірлі ағайын. 5000 теңгені төменгі мәреге барып аласыздар. 5000 теңгені жоғарғы мәреге келіп аласыздар. Көтер палуан, Ержан үстіндесін, айландыр енді. Міне көкпар енді қызыды. Тақиядағы палуан сен шығып кетсей. Аяғында етік бар о палуанның. Бекас үстіндесін. Ары кетіп қалды. Қаттырақ сал енді. Келдің, қаттырақ сал енді. Келдің, Зауыр. Қаттырақ сал. Сол жерде ұста енді. Толқиды арнасында қуаныштан Каспийім, Арал, Балқаш. Көтер палуан. Самғақ қазақ көрмей азап қыран едім, мәңгілік жайнай берсін туған жерім. Көтер Зауырбек палуан. Осы бүгінгі тойға Өзбекстан Республикасында кіндік қаны тамған байлар жандар Көкшетау, Баянауыл. Әлібай көкеміздің баласы Құрбан палуан жүр деп естіп жатыр. Кел, Құрбан. Құрбан, кел інім. Құрбан қайдасың? Әлібай көкеміздің баласы жас бері жас палуан. Құрбан, кел інім. Келін бар, қол жүрсін бар. Көтер палуан, әрекетіңді жаса. 5000 теңгені барып аласыздар. 5000 теңгені келіп аласыздар. Таудан аққан тас бұлақ, тасса құяр теңізге. Қанша малы көп болса бай қуанар егізге. Жақсыдан жаман туылса, жаманнан жақсы туылса, таппай да қоймас негізге деп міне тектілігін көрсетіп, көрегенділігін көрсетіп, Бауыржан бауырымыз әкесінің 54 жас мерейтойына арнап, әуелі Алладан екінші өздеріңізден бата сұрап беріп жатқан бата алу көкпар. 5000 теңгенің төменгі мәреге барып аласыздар, 5000 теңгені жоғарғы мәреге келіп аласыздар. Міне атсалыс келдік Зәуірбек балуан. Жасақ балуан үстіндесін. Көкпар Қырғызстан Республикасынан келген палуандар үстінде айқасып жатыр. Дәулет балуан үстіндесін, қаттырақ айландыр. Міне салымға емес, таза намысқа шабатын қазақтың қас батырлары деп білеміз, қадірлі ағайын. Иісі мұсылманның жаңа жылы Наурыз айының қарсаңында Құрбан көкеміздің 54 жас мерейтойына орай елден бата сұрап беріп жатқан Бауыржан бауырымыздың бата алу көкпары. Төменгі мәреге 5000 теңгені барып аласыздар, жоғарғы мәреге 5000 теңгені келіп аласыздар. Шап, әрекетіңді жаса палуан. Ат болса өздерің тоқтасаңдаршы, маған сықырма, мен өздерің тоқтасаңдаршы, мен араларға барып тоқтатамаймын ғой сендерді. Жаңа айттық қой, тәртіппен шабыңдар деп. Алтынбек балуанға тиді көкпар. Кезекбай ақсақалдың немересі. Жібер, жібер, Асқар, жібер. Бәрекелді. Көкпарды осы жерде байлар жандар Кезекбай ақсақалдың немересі Алтынбек балуан басып кетті, қадірлі ағайын. Астындағы аттың егесі деп айтыңыздар. Осы жауап берген соң көкпар салым қалады. Қапыда қамаңыздар. Осы жалау келген соң көп жалау салым атайтын боламыз. Бәрекелді, төменгі мәреге салым салынды. Осы жерде байлар жандар Тезекбай ақсақалдың немересі Алтынбек балуан басып кеткен болатын, қадірлі ағайын. Ақиық ақындарымыз бекерге айтпаған болу керек. Атың жаман болса арманың кетеді, балаң жаман болса дірмәнің кетеді, қатының жаман болса жиғаның кетеді, жиғаныңмен қосылып мейманың кетеді, қызың жаман болса жеті атаңның түбіне жетеді деген. Міне алтын асықтай Құрбан көкеміздің төрт ұлы Бауыржан бауырымыз бас болып Құрбан көкеміздің 54 жас мерейтойына арнап елден бата сұрап беріп жатқан бата алу көкпар, қадірлі ағайын. Төменгі мәре салым салынды. Осы жерден көкпарда Алтынбек балуан басып кеткен боласың. Астындағы ат Айтулы атбегі, тамаша тұлпарлардың егесі Құлшығаш Бақтияр. Бақтияр ма? Бақтияр мырзаның Самал Мөлтек ауданынан келген Бақтияр көкеміздің атыменен байлар жандар Тезекбай ақсақалдың немересі Алтынбек балуан тастады, қадірлі ағайын. Әрекетіңді жаса, бұдан кейін салымға қайтып келме, қайтудан әрекет қыл. Алтынбек, сен әлі жассың. Көкпар белгілейміз, Сейілбек көкпарды алдыр. Ақжігіт балуан астындағы Дархан Нұрлан мырзаның баптауындағы, бер, бер, болды. Көкпарды алдырыңдар, әрекет қылма. Көкпар белгілейміз. Еламан әкеш көкпарды. Музыканы сал жай қойын. 15 минут кетті. Құрметті қадірлі қонақтар, ат сүйер, көкпар сүйер қауым, жаңа хабарлап айтқанбыз, осы Сарыағаш ауданы Достық елді мекенінің тұғырлы тумасы Нұржан ағамыз көкпар алады қазір. Бәрекелді, жоғарғы мәреге Айтулы атбегі, тамаша тұлпарлардың егесі, жеке кәсіпкер, іскер азамат Нұрлан мырзаның Дархан Көк есімді атыменен Ақ жігіт палуан тастады. Жаңа айтқанбыз, жалпы Жаңабаевтар әулеті, сонымен қоса Бегалы ақсақалдың қара шаңырағының түтінін түзу шығарып жатқан Нұржан ағамыз осы келесі жылы деп айтамыз. 2021 жылы көкпар науқанының келесі жылы деп айтамыз. Ноябрь айында күнін белгілеп айтатын боламыз, қадірлі ағайын. Өткен осы әулеттен өткен ата-бабасына Құран бағыштатып, елден бата алып береді Құдай қаласа. Алла амандығын берсе, сол көкпарға баршаңызды шақырамыз. Қаны, қазыналы қариялар. Кім бар? Қажекеңнен кім бар? Бақытжан қажы бар ма? Бақытжан қажы бар ма? Есенғали ма? Молдеке келіңіз, Есенғали молда. Молдеке келіңіз. Міне. Батаны достық екі ауылының имамы Есенғали молда береді, Құдай қаласа. Келіңіз. Қой асығы демеңіз. Қолыңа сиса сақатып, жасы кіші демеңіз. Ақыл асса аға түспеген, міне, жасы кіші болса да жолы үлкен, Алланың жолында жүрген, жақында кетсең иманның иісі аңқитын Есенғали молдаға береміз. Әмин. Subhanallah, elhamdülillah, ve la ilahe illallah, allahu ekber, la havle ve la kuvvete illa billahil azim. Ya Rabbine kerim, елден бата сұрап жатқан, күпір алып жатқан бауырларымыздың, я Rabbine kerim, не тілек тілектерін артығын бергейсің. Бүгінгі мына той беріп жатқан ағайындардың, я Rabbine kerim, отбасына амандық, тыныштық, береке бергейсің. Еліміз аман, жұртымыз тыныш қылып, тек қана мына жастарымыз, палуандарымыз қашанда бақуат бола берсін, иншалла, белдері бекем бола берсін, бақтары бастарынан таймасын. Мынау астындағы тұлпарлардың тұяғы таймай, иншалла, тек қана жақсылықта, қызықпен ойнап күліп шауып ала берген. Әумин Аллах. Тойдан тобықтай бар 10 мың теңге. Әрекетіңді жаса, көкпар жерге түссін. Сейілбек өзің бірге бар, ол жақтан түспей келіп жатыр көкпар. Сейілбек бірге бар, көкпар түссін. Жаңа көкпар түспей келді бұяққа. Біз дроннан көріп жатырмыз, жігіттер. Сендерді осыншама жігіттің арасынан туралыққа жүреді деп сендерді қойғанбыз. Шаңырақтың құдасы қанай құда болса той төріне келсеңіз. Ештен де кеш жақсы деген. Кел, қанай құда болса той төріне. Құрбан деген патшаны бар екен. Содан 5 теңге той екен. Бәрекелді, Құрбан көкемнің аскерлес досы Құрбан батыр. Құрбан көкемізден 5 мың теңге салымдарға түсті. Орысшалап айтқанда палшан дейміз, қазақшалап айтқанда әскерде болған досы деп айтамыз. Сөздің кезегін қанай құдаға береміз. Ассалаумағалейкум көпшілік. Ол мына беріп жатқан той құтты болсын, әркімге жұғысты болсын, әрбір ла илаха иллаллах Мұхаммад расулаллах деп момын мұсылмандарға Алладан қорқатындар көбірек болсын. Тойды ойнап күліп шауып алыңдар. Еркекше шабылсын бірақ. Сен тарт, мен тарт, мынау тартасың деген болмасын. Еркек өйтіп жалынбайды көкпар шауып жатқанда. Жалынбай, ол еркек емессің. Осындай той бәріне жұғысты болсын. Еркекше шабыңдар. Әумин. Әумин. Айтқаныңыз келсін. Міне, жүрегінде әлі оты бар. Жасы 40-тан асса да, міне жігіттерге күш беретін сөз айтып кетті жігіттер. Жалау шайқасып тұр, Сейілбек, не болып жатыр? Төменгі мәре не болды? Салынды ма? Салынды ма? Болды, сен келе бер бері. Тарт, сен түсірдің бе? Бер. Төменгі мәре болмайды деп жатыр ғой, Сейілбек, бері кел. Осыншама елдің ішіне сендерді ақ-қараны шешеді деп қойғанбыз, Сейілбек. Ояқ болды да, қайткен мына жерге түсті, болды, ояқ. Болды, бұл жерде болмайтыны анық қой, көріп тұрмыз. Әлтай, жалауды түсір. Әскі мәреге салынған болса, жалау түсір. Көкпар аға түсір деп жатыр ғой, көкпар. Көкпар аған балаға бастырғанбыз. Көкпар аған балаға бастырғанбыз. бастыртқанбыз. Кел, 10 мың теңгесін беріп жіберіңдер. Бәрекелді, төменгі мәреге 10 мың теңгеге. Байлар жандар, Нұржан ағамыздың Томпақ торы есімді аты менен, сондай ма? Томпақ торы есімді аты менен. Байлар жандар Нұрғали көкеміздің баласы. Толық аты кім ей, Бағдәулет? Бақ болсын палуан тастады, қадірлі ағайын. Әрекетіңді жаса. 5 мың теңге жоғарғы мәре деп атағанбыз. Әрекеттеріңізді жасаңыздар палуандар. Міне бүгін Бауыржан бауырымыздың көкпарының жалпы 3 жалау салымы қалды. Қапыда қалмаңыздар. Шығар, шығар дауысын, шығар, Бағыш. Алғашқы рет көріп тұрсың сен оны, нағыз қазақ осы міне танып қой. Алғашқы рет көріп тұрсың сен оны, нағыз қазақ осы міне танып. Бәрекелді, көкпар 30 метрде жатыр. Қаттырақ әрекет қыл палуандар. Қаттырақ әрекет қылыңыздар. Бір тойға барып ол салсаң да, соңын кім салды деп сұрайды қазақ. Соңы нәсіп етсін. Ниет пендеден, нәсіп Алладан деп жатсақ, міне бүгінгі тойды беріп, не ниет қылған болса Бауыржан бауырымыз, ниеттері қабыл, мұраттары асыл болсын. Шап, әрекетіңді жаса палуан. Көкпар 30 метрде жатыр, қай палуанға тисе де, сүрдекпен кемей, қазақшалап айтқанда жарнама, орысшалап айтқанда реклама қылып беріңіздер палуандар. Нұрлыбек келдегі су шашып жіберші, Нұрлыбек. Міне ат салыс, міне дода, міне шайқас. Қазақ осы құда бол деп қинайтын, құдалар құдайындай сыйлайтын. Қазақ Төрт аяқтың тарланы қазанатын, екі аяқтың тарланы азаматын. Қазанат пен азамат бірге шапса, бүкіл әлем таниды қазақ атын деп бекер айтпаған болу керек. Міне Назарбай палуан көтеріп жатыр көкпарды. Қазақ осы өзіміздің адамға насыбай. Қазанат пен азаматты ешқашан да бөліп жаруға болмайды жігіттер. Шап, әрекетіңді жаса. Көкпар жақын жерде жатыр. Жайлауында жүрген жігіт бар қой, дос келді деп жасап жатырын. Шығар, шығар, даусын шығар. Көріп тұрсың сен оны, нағыз қазақ осы міне танып қой. Алғашқы рет көріп тұрсың сен оны, нағыз қазақ осы міне танып қой. Көкпар жерде қалды. Тұрсың сен оны, нағыз қазақ осы міне танып қой. Жандыр, жандыратын музыка, Наргенже музыкаларынан көрсең, қоздыратын Наргенже. Көкпар күнбатысқа қарай кетті. Міне реклама қылып айтайын. Әттегене көкпар түсіп қалды ма, қалай қалай? Шығар, шығар, Бағош, шығар. Рухты көтеретінен, намысты оятатынын жібер. Бәрекелді, бұтаққа су бермесең, ұрпаққа рух бермесең өспейді деп жатыр міне. Бәрекелді, әрекетіңді жаса. Көкпар көтерілді. Қай палуан болсаң да мықты бол. Жігіті қазақтың топ бастаған, ұрпағы ұлттың қыраны халықтың көгінде мәңгі жарқырап. Әрекетіңді жаса. Көкпар көтеріліп келе жатыр. Көкпар көтеріліп келе жатыр. Қай палуан болсаң да мықты бол. Көкпар қай палуанда? Нұрғиса палуан мықты бол. Нұрғиса палуан мықты бол. Алғи торыма қалай қалай, алғи қасқама, алғи торыма. Жақында қалды, жақында қалды, таста! 2! 10 мың теңгені барып аласыздар. 10 мың теңгені келіп аласыздар. Жоғарғы мәреге Айдолла атбегі, тамаша тұлпарлардың егесі, Алғи Сапарәлі қажы ақсақалдың. Сондай ма? Сапарәлі қажы ақсақалдың. Алғи торы есімді атыменен Алғи атаның ұрпағы, Қошқар көкеміздің баласы Нұрғиса палуан тастады қадірлі ағайын. 10 мың теңге салым, төменгі мәреге барып аласыздар. 10 мың теңге салымды келіп аласыздар. Қазақтың жігіті, ұлтының ұланы, халқымның қайсар қыраны. Жоғарғы мәреге қазіргі кереметтей салымға Айдолла атбегі, тамаша тұлпарлардың егесі, Алғи Сапарәлі қажы ақсақалдың Алғи торы есімді атыменен Алғи атаның ұрпағы, Қошқар көкеміздің баласы Нұрғиса палуан тастады қадірлі ағайын. Шап, әрекетіңді жаса. 10 мың теңге салымды төменгі мәреге барып аласыздар. 10 мың теңге жоғарғы мәреге келіп аласыздар. Келіңіз, келіңіз. О, менің құдам, көкпардың шын жанашыры. Келіңіз, құдаш, әумин. Музыканы өшір. Ассалаумағалейкум, қадірменді той сүйер қауым. Мына бүгінгі күні мына Курорт елді мекенінде Құрбанның 54 жасқа толып, көпті жиып, бата алып беріп жатқан той құтты болсын. Тілеймін бақыт дәулет басымызға, қолдаушы Қыдыр жүрсін қасымызда. Әрқашан күлкі кетпей жүзіңізден қосылсын талай жылдар жасымызға. Палуандардың тақымы талмасын, осы той аман есен жығылмай сүрінбей тарқауын Алла нәсіп етсін. Аумин. Аллаху акбар. Құдайға тойдан тобықтай, орамал тон болмай жол болады деген. Әрекетіңді жаса палуан. 10 мың теңге төменгі мәреге барып аласыздар. 10 мың теңгені жоғарғы мәреге келіп аласыздар. Ақырынан алтын төсіп кетіп, ақырынан алтын, ә? Көкпар сақ палуанға тиді. Араншы ардагер палуан Мұстафа палуанның баласы сақ палуанға тиді. Әттегене көкпар түсіп қалды. Інім, алдын ала қуанбау керек. Жалау түссін, кейін келесің менің алдыма. Адам руғы жемейсің ба бұл? Руғы жесе қарасы. Қағазы дейді. Ол біттің ба? Көкпар төменгі мәреге жылжыды. Мықты бол, қай палуан болсаң да мықты бол. Екі жалаушы бірге жүр. Көкпар салым салынса жалау түсіріңдер. Сабанның іші палуандардікі, сабанның сырты Валихандікі. Сырттасың палуан, сырттасың. Жалау шайқатылып тұр, сырттасың. Төменгі мәреге айдайсың, жоғарғы мәре болмайды. Төменгі мәреге айдайсың. Жалауды көтеріп тұр Валихан. Жалауды көтеріп тұр Валихан. Салым салынса жалау түссін. жалау түсті. Қай палуан болсаң да аттың егесімен бірге еріп кел. Бәрекелді. Абы қайтуын әрекет қылмадың ба? Бізге 20 мың теңге керек қойдым. Бәрекелді. Төменгі мәреге Айдулла атбегі тамаша тұлпарлардың егесі. Алғы Сафарәлі қажы ақсақалдың атыменен, Сникерс деген атыменен төменгі мәреге Абық палуан тастады. Қадірлі ағайын, әрекетіңізді жаса, Абық. Нәсіп қылса ештеңе емес, бар әрекет қылса. Қазіргі кереметтей салымға төменгі мәреге Айтулы атбегі тамаша тұлпарлардың егесі Батагөй қазыналы қария Алғи Сафарәлі қажы ақсақалдың атыменен, Сникерс деген атыменен төменгі мәреге Абық палуан тастады. Қадірлі ағайын, музыканы өшір. Болмайды дедім, айналып әкеліп тастадым короче. Не болды? Аттың алдына әкеліп тастадым. Полный орап барған. Абық па? Көкпар оралуға болады. Көкпар жарамай қалған. Көкпарды орап барды ма? Жоқ, көкпарды орап барды ма? Болады онда. Көкпар созылып кеткен, жігіттер. Болды, болады. Інім, інім, тоқта. Мен айтамын саған. Көкпар созылып кеткен. Көкпардың жарамай қалуына біз себепшіміз. Тыңда. Көкпар жарамай қалған, үстінен орауға болады, байлауға болмайды. Бар әрекеттерін жасаңдар. Болды, бар әрекет жаса, сүймек барыңдар. Болды, інім, Алла құдай қалса әрекет жасай бер, соңғы салымда нәсіп етеді. Бағын дедіңдер, бағынды қой. Тыңда, бұл көкпарды алдын жүргізіп жүрмеген. Жігіттер, тыңдап ал, тыңдап ал. Сабанның ішіне түссе болдырады, тыңда. Көкпар созылып кеткен, маған уәжбен келме. Көкпар созылған, үстінен орауға болады, бар әрекеттерін жаса. Маған салым керек емес, 1 минут. Мен көкпар мына қарай басып келіп жатырмын, ақалақ шауып келіп. Ете күйеуім әрекет көрмеді да. Таста деді. Мен болды, болды, түсінбей қалған, болды. Ол кінәсіне Алланың алдында өзі жауап береді, інім. Әрекет жаса. Бәке, қолың жүре берсін, әрекетіңді жаса. Болды, інім, бар әрекетіңді жаса. Бұл саған қол жүрсін деп, саған салым деп беріп жатқан жоқпыз. Әрекетіңді жаса. Дұрыс та бұнікі. Бері қарабай дейтін Сақтан тартып түсірген сенсің бе, інім? Бер, салым бер. Міне біз бүгін тойды елден боқтау емес, елдің ырзашылығын аламыз деп беріп жатқан көкпар жаңағы сақ палуаннан тартып түсірген екен мына палуан. Бер. Міне қолың жүрсін, палуан, әрекет жасай бер. Көкпар жоғарғы мәреге көтерілді. Жігіттер, ақалақшылар, төрешілер деп айтамыз. Көкпарды үстінен шалуға болады, көкпар созылып кеткен. Ол үстінен шалмаса аттың аяғы болады. Біз басында айтқанбыз, көкпардың жарамай қалуына біз себепшіміз. Палуандардың ешқандай айыбы жоқ. Өкпе реніш болмасын, жігіттер. Міне, көкпар көтерілді. Осы жалау келген соң Бауыржан ініміздің жақсы жүрек жарды ақ тілегін осыншама ел жұртқа салым тіккен құда жекжат дос жаранға алғысын естіп, содан соң өгіз өзінің алдына атайтын боламыз. Қадірлі ағайын, қапыда қабаңыздар. Осы жалау келген соң екі жалау салым қалады. Қазақ болып тумағанда не керем, өкініштен өртенерем өтемін, қасиетті домбыраны қолға алмай. Сейілбек, көкпар шартан қалдырасың, Сейілбек. Көкпар шартан қалдырасың. Ғалым палуан, Ғалым палуан. Бөлексің палуан, абай бол, абай бол, абай бол. Бер, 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 бер. Болды, көкпарды алды, бер. Шабылмайды көкпар. Сәл әрірек барып тұрыңыздар. Жоғарғы мәреге, жоғарғы мәреге Дәулет ақсақалдың ұлы, Дархан атаның ұрпағы Ғалымжан палуан тастады. Қадірлі ағайын, Әбубәкір, бер әкел көкпарды. Қайрат мырзаға аты. Қайрат мырзаға. Кел, Ғалым палуан, кел. Бәрекелді, жоғарғы мәреге Айтулы атбегі тамаша тұлпарлардың егесі, Ұстатаның ұрпағы Талғат мырзаның баптауындағы сәйгүлікпенен жоғарғы мәреге Дәулет ақсақалдың ұлы Дархан Ғалым палуан тастады. Төменгі мәреге Алғи Сапарәлі қажы ақсақалдың Алғи Торы есімді атыменен Алғи Абок палуан тастады. Әубәкір көкпар тастайды менде. Ал жігіттер, сәл сабырлық сақтаңыздар, музыканы өшір. Мына бүгін Құрбан көкеміздің 54 жас мерейтойына әуелі Алладан, екінші өздеріңізден бата сұрап беріп жатқан көкпар, қадірлі ағайын. Көкпарды Құрбан көкеміздің алтын асықтай төрт ұлы болса, соның үлкен ұлы Бауыржан бауырымыздың бастауыменен әкесіне өткізіп жатқан көкпары. Кел, Бауыржан, мына елге деген ықыласыңды, алғысыңды айтқын. Көке, келіңіз. Міне, әкең тіріде той менікі деме, мал менікі деме, көңілің. Ассалаумағалейкум, көкпаршылар қауым. Келгендеріңе рахмет, осындай қуанышыма менің серік болып келгендеріңе мыңнан мың рахмет сендерге. Тұяқтар таймас аттарымыздың, палуандар, мықты болыңдар, өздеріңе бекем болыңдар. Көкпарды ала шауып, адал өзінің аттарына намыссыз жігіттер болыңдар да. Рахмет сендерге. Аумин, Аллаху акбар. 100 жасаң, Құрбан. Бәрекелді. Жасыңыз 100-ге келсін, көке. Құдай қаласа, мына төрт ұлыңыздың рахатын көріп, жеңешем екеуіңіз бір жаста қартайыңыз. Борка, Әубәкірге бер, Әубәкірге. Әубәкірге бер. Әубәкір молодец, көкпардың бәрін осы жерде сен әкетіп жатсың. Иә, молодец. Ортаға апарып таста, ортаға, Әубәкір. Ақырының алды бұл. Ортаға апарып таста, Әубәкір. Ақырының алды, жігіттер. Таста, таста, таста. Жоқ, түскен жоқ көкпар, Әубәкір. Сен үйден палуан емессің, Әубәкір. Таста. Түскен жоқ қой, жігіттер, не аласыңдар, біреудің адамдап беріп жатқан тойын адамға шығарып. Жоқ, тастасаңдаршы, қойсаң, мына болмайды ғой бұл. Қысма, 2! 10 мың теңгені барып аласыздар, 10 мың теңгені келіп аласыздар. Әжіке Мақсаттың аты шардақты алдына алдырыңыздар. Әжіке Мақсаттың аты. Бүгінгі тойымыздың Бауыржан бауырымыз әкесіне арнап 54 жас мерейтойына арнап беріп жатқан көкпардың өгіз өлдінің алды. 10 мың теңгені барып аласыздар. 10 мың теңгені келіп аласыздар. Тілегіңмен байлығың сарқылмасын, қазына батасындай қарт ананың. Ешқашан. Бәрекелді. Құлшығаш Қайрат палуанға тиді көкпар. Алла үміт берсін, палуан. Байлама, үстінен шалсаң болады, көкпар созылған. Жип тұзақ болмасын, Зейінбек, жақсылап қара. Қапыда қамаңыздар. Осы жалау барып келген соң ақыры атаймыз. Бүгінгі тойдың өгіз орнын атайтын боламыз. Көтер палуан, көтер палуан, Қайрат палуан, Қайрат палуан мықты бол. Құлшығаш атаның ұрпағы Қайрат палуанның тақымында көкпар. Міне тартыс, міне тартып түсіргенге Бауыржан ініміздің қалтасына өзіне, өзінің қолынан аласыздар. 5 мың теңге тартып түсіргенге. Сейілбек қара басында жүр. Уәлихан жалауды көтеріп тұр. Көкпар төменгі мәреге жылжыды. Осы жерде көкпар Қайрат палуанның тақымына тиген болатын. Қазір түйіндеп айтатын боламыз. Әттеген-ай, көкпар түсіп қалды. Сейілбек. Мәренің ішіне түссе жалауды түсіріңдер. Сен ба? Бәрекелді, салым бар. Бер. Бауыржан бауырымыз өз қалтасынан тойханаға ешқандай қатысы жоқ. Міне, пейілінің ақтығына Құдайдың өзі де ауа райын беріп тұр. Тартып түсір. Келуін тартып түсір қайтып. Міне, бүгін елдің ботасын емес, батасын алам деп беріп жатқан көкпар қадірлі ағайын. Ешкімді ренжітпей қайтармаймыз. Ренжітіп қайтармаймыз жігіттер. Мамыт Серік, Әжіке Мақсаттың атына алып келші. Мамыт Серік, Әжіке Мақсаттың атына алып келші, ататын алдына. Уәлихан көкпар түсті, жалау түсіріңдер, Сейілбек. Төменгі мәреге салым салынса жалау түсір. Жарысып қаршадай бала, ей айқайла, пайпайла, думанда той тойла, шаңға төкті айнала, алда. Ізімді салдым молдаға, молданы салдым аллаға деген қазақта. Міне қара қылды қақ жарат деп төменгі мәреге Бауыржан бауырымыздың ағасы Уәлиханды қойғанбыз. Жоғарғы мәреге көкпардың шын жанашыры Сейілбек бауырымызды қойғанбыз. Жаңғырар кеуде, жүлдеңді алдай күннің алдынан берде, ожаратқан баланы сақтай көр өзің, тұлпарды да тұяқтан қалдыра көрме. Ей айқайла, пайпайла, думанда той тойла, шаңға төкті айнала, алда кетті қай бала. Вай, бар екен ғой. Басқамшыңды тоқтамай. Бәрінен сұрасың. Ей айқайла, пайпайла, думанда той тойла, шаңға төкті айнала. Барса қызыл шапкеде бір жігіт жүр, соны ертіп келген. Осы жерден сені түсірдің ба, соны ертіп кел. Мына жерде тартып түсірдім деп өтірік сөйлеп келмеңіздер. Бірінші Алла көріп тұр, екінші мынау. Қазір 21-ші ғасыр, интернеттің дамыған заманы. Төбелерінде дрон жүр. Ертең 5000 теңге алам деп масқара болып жатпаңдар жігіттер. Аттарыңды былғамаңдар өйтіп. Максимус. Шығар, шығар, даусын шығар. Ойнап келіп шаумаңыздар атақты. Өгіз өлдінің алды. Жоғарғы мәреге әрекет жасаңыздар. Жігіттер, міне мен өтірік тартып түсірдім деп өтірік айтып келіп жатпаңыздар. Одан Бауыржанның ештеңесі кетпейді. Өздеріңіздің несібелеріңізді қиып, өтірікпенен көкпар шауып дүние таппай қойыңыздар. Ойнап келіп шауып алыңыздар. Жоғарғы мәре көтеріліп келе жатыр. Бүгінгі Құрбан көкеміздің 54 жас мерейтойының өгіз алдының алды. 10 мың теңге салым туралабайда палуан. Бәрекелді, жақында қалдың палуан. Сейілбек жалауды көтеріп тұр. Сейілбек жалауды көтеріп тұр. Таста! Тоқта, тоқта, шабылмайды. Артур, Артур, Артур. Артур. Шабылмайды, шабылмайды. Артур, тоқта, ортаға барып. Ортаға барып таста. Барыр, араншы жасса, қолға тастаса, Астынаға Айтулы атты тамаша тұлпарлар деген Құлшығаш. Қасым мырзаның атымен тастады. Зәуір таса. Таса, таса. Түскен жоқ болып тұрмыз. Түсті ма? Түскен жоқ. 2. 2. Жерде тұр көкпар. 54 мың теңгені барып аласыздар. Міне Құрбан көкеміздің жасы 54 мың теңгені барып аласыздар. 54 мың теңгені келіп аласыздар. Әрекет жасаңыздар палуандар. Бүгінгі тойдың Бауыржан бауырымыз елден баталып беріп жатқан көкпарының өгіз өлтісі 54 мың теңгені барып аласыздар. 54 мың теңгені келіп аласыздар. Жоғарғы мәреге Айтулы атбегі кереметтей тұлпарлардың егесі байлар жандар Бауыржан мырзаның қазығына жаңа біткен Сайгүлікпенен Дархан ағаның ұрпағы Жакош палуан тастады. Қадірлі ағайын, шап, әрекетіңді жаса. 54 мың теңгені барып аласыздар. 54 мың теңгені келіп аласыздар. Бәрекелді, қазіргі бүгінгі тойдың өгіз өзімен алдын. Жоғарғы мәреге байлар жандар Құдайберген ақсақалдың ұлы Бауыржан мырзаның баптауындағы жаңа тұлпарменен Дархан Жакош палуан тастады. Төменгі мәреге Айтулы атбегі тамаша тұлпарлардың егесі Құлшығаш Қасым мырзаның Жассақ палуан тастады. 54 мың теңгені барып аласыздар. 54 мың теңге бір қойды келіп аласыздар. Бәрекелді. Жаңа керемет дей Арғын Аралбай көкеміздің атыменен, Базарбай көкеміздің атыменен Жассақ палуан тастады. Қадірлі ағайын, шап, әрекетіңді жаса. 54 мың теңгені барып аласыздар. 54 мың теңге бір қойды келіп аласыздар. Шап, әрекетіңді жаса. Бүгінгі тойдың өгіз өлтісі Құрбан көкеміздің жасы 54 жасқа толған болса, Бауыржан баласының тігіп атқан салымы 54 мың теңгені төменгі мәреге барып аласыздар. Жоғарғы мәреге 54 мың теңге бір қошқарды келіп аласыздар. Ал Алла деп әрекеттерін жасаңыз. Ат құлады, ат құласа. Ат құласа тоқтатады енді, біз барып тоқтатамаймыз ғой. Соға берді шынымен. 54 мың теңге салым. Бүгінгі тойдың өгіз өлтісі баруы 54 мың теңге, келуі 54 мың теңге бір қошқар. Бауыржан бауырымыздың досы Бека палуаннан түскен қошқар жігіттер. Көкпар көтерілді. Жоғарғы мәре. Жоғарғы мәре. Бүгінгі тойдың чемпиондары мәлім болады жігіттер. Бүгінгі тойдың чемпиондары Зәуірбек палуанға қалай қалай? Бека палуан. Бека палуан. О, жұлдыз. Айтулы жұлдыз. Рамадан Бекжан мырзаның баптауындағы жұлдыз есімді атыменен Бека палуан тастады. Қадірлі ағайын, 54 мың теңге бір қошқар. Бүгінгі тойдың чемпиондары жоғарғы мәреге Түркістан облысы Сарыағаш ауданы көкпар федерациясының төрешісі Рамадан Бекжан мырзаның жұлдыз есімді атыменен Саялы Сарыағаш қаласының тұрғыны Үш атаның палуаны Бека палуан тастады. 54 мың теңге бір қошқар палуан. Бәрекелді. Бүгінгі тойдың чемпиондары төменгі мәреге салған палуан кел. Төменгі мәреге салған палуан кел. Қошқар, қошқар, Абжар. Бәрекелді, бүгінгі тойдың 54 мың теңге бару, 54 мың теңге бір қошқар қайту деп атайғанбыз. Баруын Назарбай палуан тастады деген хабарлар келіп жатыр. Батыр Құттыбай мырзаның атыменен төменгі мәреге Айтулы атбегі, тамаша тұлпарлардың егесі Батыр Құттыбай мырзаның атыменен Назарбай палуан тастады төменгі мәреге. Жоғарғы мәреге 54 мың теңге бір қойға Рамадан Бекжан мырзаның Жұлдыз есімді атыменен Саялы Сарыағаш қаласынан келген Сарыағаш қаласының тұрғыны үш ата Бека палуан тастады, қадірлі ағайын. Ал жалпы көкпарға келген игі жақсылар, ел елдеріңізге аман есен жетіп алыңыздар. Дендеріңізге саулық, отбасыларыңызға амандық. Бақыттың базарында, Алланың назарында жүру баршаңызға нәсіп етсін. Осы той баршаңызға жұғысты болсын, игі жақсылар. Аумин, Аллаху акбар. Назарбай кел, Назарбай. 54 мың теңге төменгі мәреге Сарыағаш қаласы Жаңа Талап елді мекенінен келген жас пері жас палуан Назарбай палуан тастады, қадірлі ағайын. Астындағы ат Айтулы атбегі, тамаша тұлпарлардың егесі Батыр Құттыбай мырзаның атыменен, Құттыбай ақсақалдың атыменен Назарбай палуан тастады, қадірлі ағайын. Бәрекелді, бүгінгі тойдың чемпиондары төменгі мәреге Назарбай палуан, жоғарғы мәреге үш ата Бека палуан. Бәрекелді, рахмет, өшір.